Өсер елдің арманы бітпес, өспес елдің жанжалы бітпес деген қазақтың аталы сөзі бар. Сондықтан біз бірлікті сақтап, ә дегенде қазақтың бірлігін сақтап келе жатырмыз. Бірлік күні мен шын жүректен құттықтаймын біздің ағайындар. Әлемде бейбітшілік болсын. Мен барша қазақстандықтарды 1 мамыр, Қазақстан бірлік күнімен құттықтаймын. Біз біргеміз. Пусть Первомай сплотит нас еще крепче. Мира и благоденствия нашей родной земле. Віншую з 1 мая. Рухани жаңғыру — бұл бүкіл қазақ елінің жаңғыруы. Біздің қол жеткен табысымыз тыныштық пен бірліктің арқасында. 1 мамыр, Бірлік күні құтты болсын! Біз біргеміз! Тудың желбірегені, қазақтың асқақ беделі, махаббат, қайрат екеулеп шымырлатқан денені.